Енді артық немесе қате аударылған міндетті зейнетақы жарналары мен әлеуметтік аударымдарды қайтаруға болады. Мемлекеттік корпорация пилоттық жоба негізінде арнайы сервисті іске қосты. Бұл жаңашылдық әсіресе жүктілік және 1,5 жасқа дейінгі бала күтімі бойынша берілетін әлеуметтік төлемдердің дұрыс есептелуі мен тағайындалуы үшін қажет. Өтінім беру үшін жұмыс берушіге электрондық үкімет порталындағы деректер толтыру қажет. Бұған дейін жұмыс берушілер мемлекеттік корпорацияға келіп, ақшалай қаражатты қайтару туралы өтінішті қағаз күйінде тапсыратын. Одан бөлек өтініштер пошта қызметі арқылы жіберіліп, оларды жеткізу ұзақ уақыт талап ететін. Енді жұмыс берушілер мен төлеушілер өтінішті онлайн жіберіп, уақыттарын едәуір үнемдей алады. Сондай-ақ жаңа сервис арқасында қызмет көрсету мерзімі 15 күннен 12 жұмыс күніне дейін қысқартылды.